Ақылым заманнан қазақ халқының кеңдігі, қонақ жайлығы тарих беттерінде. Тағдырдың жазуымен тарихи отанынан күштеп көшірілген көптеген ұлт өкілінің қазақ жеріне табан тірегені баршаға мәлім. Қазақ елі әулетіне құтты мекен, қасиетті қоныс болғанын насихаттап келе жатқан жандардың бірі Яша Кошалиоғлы. Жалғыз түріктерге емес, қаншама сол кезде халық жер аударып келді берді. Немісі бар, грекі бар, чечен бар, ингуш бар, балқарлар бар. Солардың бәріне қолшын беріп, олардың бәріне көмектескен. Сол қазақ халқының осы істеген жақсылығы әкеден балаға, атадан немересіне өмір бақи бұл халықтардың есінен шықпайды. Қазақ халқына айтарым, Құдай Тағаладан көктен жаусын, жерде жинасын. Иә, қазақ елі жылағанның жасын сүртті, төрден орын беріп алдына ас қойды. Діні мен тіліне, ұлты мен ұлысына қарамай, бауырына басты. Марқұм әкем айтқанда жылап айтып деді. Осы қазақ халқының арқасында дейді, біздің халық аман қалды. Аяғымыз жалаң аяқ, киетін бірдеңіміз жоқ, қыстың күні күн суық дейді. Ойбай, мына өзіміздің бауырлары екен ғой, мына өзіміздің түріктер екен ғой деп сондай дейді. Ана үйден бір тамақ келеді, ана үйден бір тамақ келеді дейді. Біреулер жаңағы балдары бар ма, екі үш адам өздерінің үйіне әкетіп, өздерінің үйінде бағып, сөйтіп аман қалдық осы қазақ халқының артында. Қазақ халқының мейірімділігі әрдайым бірліктің бастауы болса, қамқорлығы мен қайырымдылығы ынтымақтың ордасына айналдырды. Яша ағамыз Абай арнасындағы шаңырақ бағдарламасына сұхбат берген еді. Сол сұхбаты әлеуметтік желге кеңінен тарап, миллиондаған жанның жүрегіне ізгілік сыйлаған болатын. Желде қызу талқыға түскен сол бір сәтті тағы бір еске түсірсек. Бір қазақ кісі өтіп баратқанда айтыпты, әй, мұна бала не ап жылап атыр десе, бұл бала жетім ешкімі жоқ депті. Сонда сол баланы жаңа қазақ салып кеткен екен. Түріктің баласының үсті ашылып кеткен екен, анау шал келіп, өзінің баласының үстінен алып, ана баланың үстін жауыпты. Алты баламыз бар, біреу өлсе бесеу қалады, тағы біреу өлсе төртеу қалады. Ай, мынаның ешкімі жоқ қой, мынаның тұқымы құриды ғой деп айтып. Міне, қаншама ұлтты бауырына басып, кең құшағын айқара ашқан қазақ халқынан көрген қамқорлығын бүгінгі ұрпағына аманаттап келе жатқан Яша Кошалиоғлы бүгін ортамызда. Жалғыз емес, немерелермен бірге сонау Түркістаннан келген Яша атамызды қарсы алайық. Қош келдіңіз Яшаға, сіздің көңіліңіз қазірден бастап босап тұр ғой. Ата бабаңыз біздің оңтүстік өңірге қай жылдары табан тіреді? Бұл анау спортсмендерде бір анау эстафета деген болады ғой. Сол сияқты міне бүгін мен осы Түркістан қаласында туылып өскенмін. Атам, әкем 11 жасында келген осы Қазақстанға. Міне бүгінгі күнде 72 мен келдім. Өзім ата болып тұрмын. Сол әкемнен естігенімді мен балама айтам, баласы, өзінің баласына. Мен бүгін оның бәрін немереме айтып атырмын. Құда қаласа, бұлар да бір күні ата болады, немересі болады. Осы қазақ халқының жақсылығыны арғарай жалғастырып айта береді. Бұл еш қашан естен шықпайды. Қазақ халқының алдында мыңдама алғысыңды айт, басымды ием. Кеш бойы сөйлетуге бармыз ағасы сізді. Дегенмен де, мына немерелеріңізді ертіп келген екенсіз, аталарыңнан қандай үлгі өнегелі өсиетті тыңдап жүресіңдер? Атамыздың арқасында достықтың қадірін өте жақсы білеміз. Мысалы, біз спортшымыз. Көп ұлттықтардың балалары бірге жаттығамыз, бірге жеңіске
жеткіземіз. Бәрекелді, депортациядан кейін елімізге таван тіреген миллиондаған ұлттар мен ұлыстар осылайша біздің елімізге тамыр жайылып, ұл болып, қыз болып бой жетіп жатыр. Яша деген сөз түркшеден аударғанда жаса дегенді білдіреді ғой. Сондықтан атамыздың ұрпағы мың жасасын, немерелеріңіз шығарып салсақ. Ата, сіз өзіңіз қала тұрыңыз, сіз бен... Аталарымыз сөзін жаттап жүрген немерелерден айналдық. Балалар, орындарыңа жайғаса қойыңдар. Рахмет. Мына артымыздағы экранға қарайықшы, Яшаға. Мына суретте кісілер кімдер? Мына біреу Мамет деген, мына біреу Султан Ахмадов деген достым. Бұл Грозныйда тұрады бұл. Бірақ өзіміздің Шымкентте туылған бала. Сол жерде екеуміз танысып, сонда айтқан, ой, мен де қазақстандықпын деп. Бір-біріміз құшақтап, ойбай, мен түркістандықпын, сен Шымкенттіксің деп. Яшата, әскерден кейін достарыңызбен, осы достарыңызбен араластырдыңыз ба? Қазір көрсеңіз тани аласыз ба? Қайдан тануымды мүмкін. Бірақ сары жігіт еді. Сұлтанды көрмегеніңізге қанша жыл болды? Ай, 52 жыл болды. 52 жыл болды. Сұлтанды көрмегеніме? Олай болса, біз сізге тосын сый әзірледік. Шешенстаннан, Грозный қаласынан сұлтан досыңыз келді. Сұлтан Нұрхан шақырайық. Мінекей. Хош келдіңіз. Султан аға, вы бы узнали Яшаға, если бы встретились случайно, скажем так, без нашей помощи? Я не узнал бы. Не узнал бы. Не узнал бы. Но 52 года прошло. А мне кажется, что вы не изменились ничуть. Вот вы с краю, да? Три друга. Расскажите, пожалуйста, вы служили вместе в Бурятии. Вы сами родились где? Я в Казахстане, в Чимкенте родился, город Ленгер. И нас объединила родина там, в Бурятии. Пользуясь случаем, я хочу от всего чеченского народа объявить всему казахскому народу благодарность за оказанную помощь нам во время выселения нас. Спасибо вам огромное. Вы знаете, Султан аға, мы вот этот момент запомним навсегда. Через 50 лет два друга, два солдата встретились на своей родной земле. И это родина Казахстан. Сіздерге достықты ұмытпағандарыңыз үшін мың алғыс айта отырып, естелік сыйлықтарымызды тарту етсек. Султан аға, қайда жүрсеңіз де, слушайте, пожалуйста, Казахское радио. Для вас наши подарки и цветы. Қазақ радиосын тыңдап, қазақша сөйлей қарайын.